God that James Dean daydream. Look in your eyes. Бәріне сәлем, біз Таиландтамыз, Пхукет қаласына келдік, кеше ұйықтап, ұйқымызды қандырып, енді рум-тур көрсететін кезген таң. Осында есік жабылғаннан кейін, осындай кухня бар, кішкентай. Мына жерде үлкен тоңазытқыш. Онда пайда төрт адам, төрт адамның орнына, мен өзімде тұрмын. Қармақ ішетін жер, диванчик тағы да, стол, стол и шикарный вид, достар, айта алмадым. Вау! Мына жерде екі адам отырып, темекі шегетін жер. Бірақ мен темекі шекпеймін. Но может быть десе. Осы комнатаға ең басты нәрсе, ол менің жүрегім, ол менің кроватым. О, мына жерде тағы бір кішкентай кровать бар. Мына жерде освещение күшті, да? И шкафтар өте көп. Төрт адам смело сияды, дәлі. Телевизор. Мына жерде кондиционер. Кондиционер өте мықты жасайды. Мына жерде туалетный столик менің. Мына жерде боянып, сыланып, сіздерге видео түсіретін боламын. Шкафчик, свет жағылады, бүйтіп ашсаңыз. Мына жерде менің кір киімдерім. Ванная комната. Душабая. Жоқ, болды, бізде рум тур аяқталды. Мына екеуі бірдеңе бүлдіріп жүр. Мына look of the day. Қай жерге келіп тұрғанымызды мүмкін уже түсініп тұрған шығарсыздар. Жай ғана тамашалаңыздар. Девушка стоит. Девушка стоит. Это девушки или парни? На жақта кузинасы болады, достар! На жерде тек қана плаж жүру керек. Себебі мына жерде бәрі харам. Қайда қарасаң да... Харам! Харам! Осылай предлагать етеді. Тайландтағы тук-тук деген машинаға отыратын боламыз. Осы, осындай. Ішінде музыкасы бар. Біз бірінші рет Тайландта тук-тукта. Бұйырса Пхукетке келетін болсаңыздар, міндетті түрде осы тук-тук таксиіне отырып көріңіздер. Егер саяхатқа достарыңызбен шықсаңыз, өте қатты қызық болады. Отвечай. Получается, тут в самом начале идет сначала реклама перед фильмом, а после рекламы идет гимн Таиланда, и только потом тайский гимн, а потом только начинается фильм. Корейские вкусняшки, и здесь BTS, и Blackpink. Вау! Қараңыздар, қатты әдемі эстетичный киімдер. Жақсы көретін воротниктар бар екен. Было бы классно, если бы ты, допустим, с Казахстана, если у тебя в твоей жизни тенге, значит, в других странах везде будет тенге. Ема, біз деген байымыз ғой тогда. Прикинь? Да, 1500 тенге ғана тұрады. Иә, 1500 тенге. Мы сегодня 1500 тенге бар. Қазақстаннан сізге 1500 тенге бересің. Иә. Сосын олар принимают твои деньги. Да. И сосын болады. Сколько мне бәрін алып кетеміз, иә? Луитонға кіреміз, иә? Ой, Луитоннан пәлі болады. 1000 тенге, иә? Иә, 1000 тенге. Минимум 10 тенге. Максимум 20. Иә. Или 100 мың, ой, 100 мың. Немаға бізге ақша емес қой, деп оны ем. Если бы в Казахстане был бы тайский акцент. Сәлем. Мен тамақ құшқың аптау. Мен тек кібаңы таң. Мен құшқың аптау. А если были бы маты? Оттаң демеу. Қазір біз осындай парашютқа отыратын боламыз. Көріп тұрсыздар ма? Біз Аланияда. Уау, мұны, мұны, мұны. Уау, күшті, қатты. Оны осындай отырамыз қазір. Еее. Ано не? Ано Рио, Рио, это Рио. Да, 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 да. Это Рио. Это Рио же, да? Да, да, да. Это точно. Cause my heart can't take it anymore. And if you're creeping, please don't let it show. Oh, baby, I don't want. Thank you very much. Қазір біз деген қала жаққа шығатын боламыз. Эстетичный бір күшті жер тауып алдық. Олд Таун деген соған баратын боламыз. So, look of the day, давай. Look of the day ішінде. Көрсетші ішін. Жизнь ухтишки дейміз. Бізде Мадина Расмад өте әдемі көлеңкеп деді. Біз осында үлкен вагонмен келдік. Қанша шықты? А, 345 ватқа шықты. Мен ерге дасып кетем, қанша сенге екен. Түшігер. Я шөрем. Ой, thank you. Look of the day. Күшті алып тұрсың? Рахмет. Реально күшті болып тұр ма? Иә, күшті болып тұр. Осылай киінші всегда. Рахмет. Жаным, кореянка ғой өзі. Мен SPF-ті бұл үшті жағып алдым. Сол көмектесетін шығар деп ойлаймын, надеюсь. Очки алған жоқпын бірақ.
хочу купить эти очки. Очки дал мне кто-то, короче, вот очки дал дом. Мне он как обмазал козыр, выкинул козыр, где кто он, да, создал остал. А мин байхал он больше, вот сюда и куликтер. Таиланд-то уйти в тренде, всех кто барлык жили, сада, вот сюда и куликтер. Вот сюда и кушты, сумки горным хранил, зашхат, кушты. Вот сюда миниатюрные бар, кушкентай тур. И кентур бар. А когда зима хранил, заш? Киньте Макдональдс сумку, сори. Икея, о, прикол, хатты. Бруйна, лачарный. Кайф, хатты кайф. Примерно осындай вот. Что хатты мяу, бірақ мен білмейдім, қайсын алатын, потому что выбор өте көп. Қараңыздар, хатты күшті тарақ бар екен. Вау. Шашқа тағатын бойында, чехолдар бар екен. Білеш қасы бар? Мадида жұртып отырған. Сағат қазір таңғы 6:40. Мен ұйықтаған жоқпын. Кайф. Қазір біз Таиландтағы офистерге баратын боламыз. За утерю каждого браслета штраф 100 бат. Ну просто так они не теряются. Если вы снимете, тогда вы где-то забудете. Если не снимете, они не потеряются. Бізде целый бір сағат 40 минуттай бар. Осында жүреміз, ерігіп. Островқа вообще аяқ киім көрге болмайды деп жатыр. Осындай тапшық алып жатырмыз. Осы тапшықсыз кіргізбейді островқа. Вот. 250 бат тұрады. Ал бұл біздің гид Николай. Николай, вот ваш чай. Николай бізге бәрін түсіндіріп, туристердің тізімін тексеріп жатыр. Біз қайыққа мініп, вау, деп әрбір нәрсеге қауіпсіздік кеудешесін киіп, бірінші локацияға жол тарттық. Айтпақшы, бізде жоспар бойынша 6 аралға баратын боламыз, бірінші локацияға уже жетіп қалыппыз. Бұл бізде Маябей. Маябей Пипи аралдарының басты көрікті жері және Таиландтың патшалығының ең әдемі жерлерінің бірі. Кстати, бізге айттым, аяғымызды мына жерге дейін батыра аламыз. И мына жерге дейін батырдым болсаңдар, штраф деді. Маябей 2000 жылы бүкіл әлемге әйгілі болды. Себебі дәл осы жерде Леонардо Ди Каприо басты рөлді сомдаған жағажай фильмі түсірілді. Менде Қызылордадан қонақ келіп жүрген, мен деген суға сыймаймын. Ал біздің екінші локациямыз Пили лагунасы. Пипили аралының маңында орналасқан лагуна. Ол Таиландтың ең терең лагунасы ретінде танымал. Бізге осы лагунаның суына шомылсаңдар, жасарасыңдар деп еді. Бәрі түсіп кетті ғой шомылуға. Айтпақшы, бұл лагунадағы су теңізге қарағанда тұздырақ. Пили лагунасы жан-жағынан биік жартастармен қоршалған, ашық көк суы бар терең шығанақ. Бүгін Даниярдың туысқандарын көретін боламыз. Мына жақта туысқандар өте көп. Именно Таиландта. Данияр, туысқандарыңа сәлем айтып жіберемін ғой, жолдаймын ғой, сәлем жолдаймын. Ана маймылдың аяғы ауыр. Қараңыздар. Жаным, үшін ұрыш кішкентай өзі, жаным. Қазір бізде түскі ас. Осы остров екіге бөлінеді екен, біреуі мұсылмандардың островтары, біреуі екіншісі буддизм, да? Буддизм. Иә, типа. Христиан буддизм, вообще мұсылман емес. Сол бір нәрсе қуантады, бізде бүгінгі түскі асымыз халалды болады. Біз островқа келіп, шомылып, күшті болып, нормальны бәрі. Остров барлығы керемет, бірақ осының алдында біздің настроениемізді біреу түсіріп жіберді. Оған қарамасаң біз деген күліп жүреміз, настроениемізді түсірмейміз, бізде сонда девиз. Бұл бізде 6-шы остров. Қатты шаршадық енді, айта алмадым. Мына жақтағы вид просто қатты шығарды. Ура, бізге тамақ бар. Блогердің кешкі асы чек. Кешкі ас. Кайф, табақ жоғыз. Бақыттымыз. Пока что. Наконец-то 1,47 миллион островтарды аралап, отельге бара жатырмыз. Шаршадық, өлдік, талдық, өшірде ұйықтап жат десең, өшірде ұйықтап жататын едім. Біз деген қатты үміттеніп жатырмыз, енді отель нормальный болады деп. Ау, здесь мусульманки, қарап сен. Все в платке. Негізі Таиландта мусульман халқы өте аз. 49%, 48% мусульман. Ал қалғандар ол буддизм. Осының кесірінен бізге халалды тамақ табу қиын болды. Осында екі этажды автобусқа отырайын деп жатырмыз. Каркадай чесно. Это комплиментарно, можете угощаться. Все, выходим, ребята. Thank you. Мен айттым ғой, осы жақта, осы островта мұсылмандар өте көп. Мысалы, осы қыз хиджабта. This? Okay. А? Жоқ.
идеально. Күшті қатты, вау. Туалет енді простой, обычный, но мына жақ деген кайф қой, ема. Вилла сияқты, е? Қазір балконды көреміз. Вау. Күш келдіңіздер біздің. Ой! Бәріне қайырлы таң, қазір деген біз таңға ас ішуге бара жатырмыз. Енді мына көріністі айта алмадым, қатты күшті көрініс. Ана жақтың бәрін көрсетіп тұрсың. Қатты күшті ғой. Осы жақта қалып келеді, бірақ деген өкінішке орай біз уже қазір қайтатын боламыз. Кеше біз осы жақта болдық, ал бүгін біз джунглиге апаратын боламыз. Пілдерді көреміз. Қазір тамақ ішеміз. Уа, такая красотка, Джана, тұрсыңыз. Біздің таңғы ас осы жерде болады. Ма, қандай күшті әдемі. Шүкір, шүкір. Уа, таңғы асқа күріш пен жұмыртқа, манго, ананас. И ананасты сок алдық. Қатты ұнады ма, сок? Иә. Уа, красота. Сауадиха. Үйренаған соға, короче. Катация деген сөз бізде Қазақстанда әрбір қалада әртүрлі айтылады. Сендерде қалай? Кательну. Катсеміз. Вообще, еще, короче, кашену дейді, и еще тебеміз дейді еще. Біз тебеміз де айтады, я? Бір кашену, кашену деген жоқ. Не? А подушка? Бізде көпшік дейді. Жастық. Бірде айтты. Қалай? Көпшік. Полотенце. Полотенце, орамал. Сүлгі демей ма ешкі? Сүлгі демей. Шашық дейміз біз. Сапрайт болысы. Шашық дейміз. Жоқ. Шаш бұл. Бәсе. Ятна, өмін не ол күт. Давай. Та говорят, шаш бұл. Шашын бұл сан еді. Шашын жинай шаш бұл. Бізде шаш бұл ең қалай ол. Вау, кайф. Біздің топ 2-ге бөлініп жатыр. Біреуі қазір обед ішеді, ол біз. Екіншісі ол пілдермен сөйлесіп, пілдерін сөйлесіп. Ал екінші топ пілмен кәтісімен. Мына стол деген біздің Қазақстанда той болатын стол сияқты. Бүйтіп айналатын мұрай үшін деп. Қазір бар, 5 күн алып келеді. Иә. Адай кейін ойнатып жіберіп жіберіп. Қонақтар аз кетті ғой бүгін деп. Или кешігіп жатыр ма? Кешігіп жатыр. Қыздар, удачи. Давайте, пока. Біз пілдің үстіндеміз. Джанның күшіккәнің боты аңғой. Погода жайлы не айтасыз? Погода ыстық қатты. Плюс 38 градус ауарайы. Асия джинсы да. Күшті. Ана құлағым бейтіп. Қоят және. Чо, как вам? Күшті. Короче, біз деген круиза еп қалды, қараңызда. Met a lot of people, but nobody feels like you. So please don't break my heart. Біз Таиландқа келіп енді Биг Буддаға келмеген ниет болар деп біз Биг Буддаға келдік. Бізде 4 адам компашкада. Күшті болып тұр қатты, мен бәрімен. Басым бос. Басым бос. Біздің такси примерно 300 батқа шықты, на екеуі қырылып кетті. Мадинаны кіргізді беретін, Биг Буддаға, потому что мата жалғасын деп отыр аяғына. Да, у тебя вот ниже колен даже стоит, а у меня она вот такая. Мен жын мотиватор, мына шортида қыздарды кіргізіп отыр да, Мадинаны кіргізіп отыр. Вот я могу дать это. Саған берем дейді. Yes. Thank you. Жалған жер енді. Thank you. Осы локация үшін бір сағат жүріп келдік. Мадина тыз жүрмейді, бұдан алдында танысып қояды. Қараңыздар, қандай әдемі көрініс. Вау. Ертең біз уже Қазақстанға кетеміз. Біз осы күні бойы, осы күнге дейін 7 күн бойы осы турецкий заведениеде жүрміз, осы ресторанда. Мында біріншіден халал, мында деген біз жейтін тамақтар бар. Өте дәмді, өте күшті. Ресторанның атын өшірген распортер. Кешке әбетте осындай очередь болады. Сол турецкий тамақ жеу үшін очередьте тұрамыз осы. Короче, біздің локация өзгеріп кетті. Турецкий кухнядан итальянский кухняға кіріп кеттік. Значит, бізге қайда бару керек? Италия. Неше манго алғыз? 15. Вообще, мына жерге күшті продажасын көтеріп жатыр. Покупаю весь магазин, покупаю, буду кормить весь Казахстан. Бір туысқаның есіне түссе, екінші туысқаның есіне түседі ма? Еще Атырауға апарым кетті, бара алмаймын. Мына қалай бәрін таскать етесіз? Білмеймін. Қазір сіздерге не алып жатқанымды көрсетемін. Осыны жеңіл тұр, дәмді тұр, көп жерде көрдім осыны. Нори,
2, 4, 5, 6, 6. Қас бойын алдым, сонда витамин де спрайт. Мадина деген өзінің Airpods-ның отелде жоғалтып алған. И қандай наушник сатып алып көрсетіңдер. Қанша қалдың? 129 бат. Это примерно неше 2000 теңге, да, примерно будет. Иә. Сонымен біздің саяхат аяғына жетті. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Лайк басып, комментарий жазып, маған тіркелуді ұмытпаңыздар.